Хайырлы кеш, бүгін 18 март Россия президентын сайлау күні. Татарстан хабарлары сайлаулар барышын күзетуін дәвам етті. Соңғы хабарлар бен студияда Фәнис Камал, әхәзір болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстан ил білен бірге келешекке юл сайлай. Әгер де біздің иліміз кішілері болса, әгер де тынышлық болса, біздің басшыда болашақ. Республика жетекшілерінің Россия президентын сайлауда тауыш берулерін Гүзәл Әлімова күзетті. Йылдызларының да йылдызлары. Мәшетке кірген сынақ. Башта тілейм Татарстанымызға именлік. Анан халқыма тілейм. Қахарманлар, жыршы, спортшы танылған яшыларына сайлауда нәрсе бірләштіре. Ради Ғимаев білешті. Сайлау күнні үйленішірге болғанлар. Еш ғойленің актив гражданлық позициясын Айгүл Бәдрединова да көріп қайтты. Тауыш бүрішілерге сайлау білезіклері. Ол татарстанларға нені мүмкінлік берді, әманан кім пайдаланды? Перзі Мәжітова репортажында. Ел көлемінде сайлау участокларында іші дәуам етті. Олар ябыларға 2 сағат вақыт қалды. Россия халқы ертеңгі 8-ден президент үшін тауыш бере. Татарстанда республика жетекшілігі түшке қадар ұқ участокларда болды. Бірінші затлар гражданлық бұрышын өтерге яқынлары білен біргелеп келе. Оларының тауыш беруін хабаршіміз Гүзәл Әлімова да көзетті. Татарстан президенті Рустам Миниханов тауыш берге хатыны Гүлсине ханым білен біргелеп келді. Олар Қазан Милли Текшіріну Техник Университеті бинасында орнашқан 42-ші сайлау участығына біркітілген. Тауыш бергеш, әр кішіге тапшырлатырған мақсус білезіклер олдылар. Рустам Миниханов социал шілтерде иғлан етілген «Әйде сайлауға барабыз» акциясында да қатнашты. Фото шонда оқ инстаграмдағы бетінде барлыққа келе. Бізге тынышлық керек, именлік керек. Егер де біздің еліміз кішілері болса, әгер де тынышлық болса, біздің басшыда болашақ. Әлігі сайлау участығының ең кішкене қонағы 3 айлық Рәсул. Рустам Миниханов татар милли киімлі әлігі ғайлә белән дә фотосуретке түше. Олар сайлауға бейрәмчә әзірленіп келген. Кішкенелерін де үйде қалдырмағандар. Бірінші күннен ұқ біздің білем. Бірінші күннен ұқ біз кафеда, екінші күннен біз мұншада қорықмаймыз. Ол кіші бит енді. Батыр. Қамыр батыр. Оларыны ипи тұз білен қоршы алдылар. Дәулет кеңесшісі Минтимер Шәймиев қатыны Сәкене ханым білен технологик университет бинасында тауыш берді. Минтимер Шәймиев фикірінше сайлау аша Татарстан халқы өзінің бірдемлігін көрсетірге тиеш. Халықтың өзінің ерігі білен пайдалануы, өз фикірі болуы. Біз айтамыз мына яшьлер, оңышлы болуға тиісті. Бұл бет түрлі жақтан ойлап қарасында шымай. Дәулет Совет рәйісі Фәрит Мөхәммәтшин хатыны білен Қазанның 18-ші лицейына келді. Мұнда 2300-ден артық кіші тіркелген. Бұл шәһәрнің үзәгінде яшаушылар. Шуңа да участокта бүгін ұйышма жетекшілерін, сәнғәт әхірлерін, зыялыларын ұшыратырған мүмкін еді. Менің ойлауым бойынша халық өзінің жауаптылығын тыя, сезе. Неге дегенде 6 жылға шушындай зор дәулеттің, көп милләтлі халық яши тұрған дәулеттің жетекшісін сайлау бек, мұхим бек, жауаплы іш. Хүкімет рәйісі де өз тауышын берді. Алексей Писошин 241-ші участокта сайлай. Мұнда азық-түлік жәрмеңкесі ұйыштырылған. Балалар мастер-класларда қатнаша алды. Қазан мэрі Илсур Мечин хатыны Гүлнара ханым білен сайлады. Мэр тауыш бергеннен соң участок янында ұйыштырылған азық-түлік күн көріш керек жарақтары жәрмеңкесінде болды. Оны Қазанда 250-ліп орында ұйыштырғандар. Гүзәл Әлімова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Россия президентын сайлау һәр вакыт үзене халықтың зур ихтибарын җәлеп итә. Бүген Татарстанда да участокларга гади халык белән бергә танылган шәхесләр, геройлар, артистлар, спортчылар да килде. Кемдер сәхнәгә чыкканчы, икенчеләре хәлиткеч уен башланганчы тавыш бирә, гастрольләрен туктатып сайлауларда катнашу өчен махсус кайтучылар да бар. Ул илебезнең ышанычлы кулларда булуын тели. Советлар Союзы герои Борис Кузнецов үз участогында иң үлкен сайлаучы. 92 яшьлек ветеран 9 тапкыр дошман тылында булган, ярланган келиштә солдатларны атакага күтәрә алган шәхес Лоиш районында тавыш бирде. Вере в том, что мы сделали в годы Великой Отечественной войны, продолжение сегодняшнего дня избрания нашего президента. Ғалим, социалистик хизмет герои Илдус Мастюков участогына күтәренке кәйефтә килде. Ул илдәге радиолокацияле бердәм танылу системасын булдырушыларның берсе. 10-нчы дистәсен ваклауга карамастан, әле дә актив гражданлык позициясында. Я же патриот, гражданин своей страны, Татарстана.
Сойлауда да қотнашалар халық күңілінде көрділер. Камалылар күндіз Жонки Сәкейм спектаклін ойнады. 18 сағатта еш үреклер спектаклін тәғдім етелер. Сойлау участығына барырға да үлгірділер. Біріншілерден болып ұста ұшын театрының бош режиссері берді. Әнісі танылған актриса Нойле ханым Гареева да берді әуік. Әгер де сен бұл жәмғиетнің вақиғаларына қотнашасың екен, демек сен хишіксіз бұл ұшырақта да қотнашырға дейсің деп ойлайым. Салават Фатхадзенов өз жеріндағы кібік буранлы күнді Камалиев урамындағы 22-ші ұртта орнашқан участыққа қотыны Ләйсән білен келді. Бұл күн ғойлен береме де артист. Чүнкі мен сөйлі вақытларында гастролерін тоқтатып, қойтам үйге, үйде болам мен, ансон таңшып кетем, тіге үшізләп, бәхіт үзләп деген сынақ. Екіншіден, менің өзіме ғана қос, өзіме ғана біле тұрған дұғаларым бар, өзімнің тілектерім бар. Мен мында кіргенше бөлмеге деген мәшетке кірген сынақ. Башта тілейм Татарстанымызға именлік. Анан халқыма тілейм. Кім біле, бәлкі Алла Тағаланың амин деген шағынан тұры келер. Ұқшаш дұлқынану хам жауаплы хистлерін ол WorldSkills Европа чемпионатында да кешірген. Мобил робототехника компетенциясында жинген Эмиль Мефтахов күміш медалі олаған үйді. Бүгінде бірінші тапқыр тауыш берген егітке істелекле бүлеклер тапшырдылар. Радостный, потому что я наконец-то смог выразить свое слово, свое желание, как я хочу видеть свою страну. Яшлер кумиро Нюша ижады сәфері білен әлмәтті Татарстан келіні сойлыларда біріде қотнашты. Желаю вам удачи. Желаю, чтобы вокруг вас всегда царило счастье и любовь. Плей-офф сойлаларға кирді түгіл. Республика тренерлары Зинатулла Белалдинов хам Владимир Олегнада гражданлық бұрышларын өтеді. Хоккейші Донис Зарипов білен фотоға түші жанатарлар шоқты еді. Несмотря на так, на загруженный график, мы нашли сегодня время и сделали свой выбор. Ради Гимаев, Йонағасыр каналы. Өзі сойлаған Яшулезен районында ешевші Артур Суровцев бұлашақ тұрмыш ептешін де өзі сойлаған тұйларын да ел президенті үшін тауыш бір үкінінде өткерге болған. Йоңағына туған ғойлі бүгін Закстан турдан тұры сойла участығына юл тұтты. Туй қунақлары орасында қабаршебе Сойгел Бәдірдинов да бар еді. Бұлашақ тұрмыш ептеші Камиланы да той күнінде өзі сайлай Артур. Ерге 20 қатынға 18 еш тұрмышларындағы мүхим адымны ясылар. ЗАГС екшәмді үшләме, әмі бұл пар үшін мақсус ашылғанлар. Конечно же, мы пошли на встречу нашим гражданам. Очень символично, что достаточно молодые люди решили создать семью в особенный день. День определения будущего своей страны. Икі тұрмыш, икі балдақ юқағына сайлау күнді құшылмай, хәр деталь символик мәгінеге еміне көргенігіше, балдақлар да 18 санын көрсәті. Әйінді бұрып қойсаң, шексізлік белгісін көріге бұла. Демек, ешлердің тұрмышы да шексіз бәхітлі өзләрі сайлаған тыныш елді өтешек. Мұл тұрмыш символы бірінші тәңкелерін шуқып ясадылар да, ЗАГС-тан тұп-тұры сайлау участығына ел тұттылар. Әміне ең жауаплы мезгілілер түркәлі ұзғаннан сұң еш қойлы сайлау кабинасына ел тұта. Қонақларға оңайлы болсын деп тауыш беру үшін оларыны да береді түркәгәннәр. Собрал сначала всех родственников в одном месте. Сказал то, что такого числа у меня будет с вами. Приглашаю всех. Удачи. Сойлы участығы тағында емленді, әйешлер келешекке зур үмітлер бағылай. Айгүл Бәдірдинова, Андерсен Тальцев, Яңағасыр каналы. Ешлер бүгін яңа тұрмыш башласа, Нұрлат районының Шулпан ауылында ешевші үлкенлер елі башлығын сайлау күнен өздерінше тарихқа кіртіп қалдыра. Бұранда от торта алмағаш каретіні тракторға жигелер. Зотлы салон үшін де ауылының құрметлі ветеранлары. Мұндай бұранда біз жаяу келіп тәжетті алмаған бұлыр еді келді. Каретті білен алып келділер бізді сайлатырға. Мұна менің көптенге шында шиялым бар едінде. Шулай ясап мұны ауылының мұна бабаларыны шулай алып келеге алы кішілерінде. Сабантуға, айныға, сайлауға. Россия президентін дүнияның түрлі пішмағында сойларға мүмкені Малайзияға ярышларға кеткен 4 Татарстан спортшысы да шул мүмкінліктен файдаланды. Мұны олар телефонға өзлері түшірген ұқшы хәм стендтан отушыларыны бүгін күш сынашу күні болуына қорамастан олар Россия елшілігіне барып тауыш береге уақыт тапқан. Россия Федерациясы граждан боларақ бұл менің бұрышым. Қайдағына болуыма қарамастан, мен шулай тауыш беруге ойладым, һәм мұны башқарып шықтым.
Россия президентын сайлауда елнің түрлі түбеклерінде яшаушы милләттәштәребез дә активлык күрсәтте, кайбер җирлекләрдә тавыш беру яз бәйрәме Нәүриз белән үрелеп барды. Кемдер милли киемнәрдән кышны затты. Төмән, Ульян, Удмуртияда гомер итүчеләр ил язмышын хәл итүдә ничек катнашканы турында Люция Нутфуллина күзәтүендә. Бүгін қызым да келді выборға. Бірінші қабат. Түмен районы Қырынкөл олында тауыш берге бүгін ертеден үкшерат түзілі. Шыраға заманшы түсмірлерді кірткеннер. Сөйлі участығы енешесінде викторин ұқам конкурслар ұйыштырыла. Да правильный ответ. Түмен үлкесінде 120 мүн татар есеплені. Сібір татарлары көпләп ешетірған соз артауыларында сөйлеулар 3-сінен 17 мартқа қадар үгітті. Бұл мүмкінліктен 3000-ліп кіші пайдаланған. Бошқалар бүгін өз участықларына оғыла. Қар бір Рәсейде ешеген шахыс кіші шушы сайлауға келерге тиеш деп ойлаймын. Дүниебіз тыныч болсын. Дүнияларыбыз тыныч болса, біздің үйлеріміз, семьяларымыз да тыныч болашақ. Удмуртияда сайлауға келушілеріні жыр биюлерімен қоршы олалар. Рус, удмурт, татар фольклоры бүтін тері яқта бейрем рухын болдырды. Урамда самауырына да күретіп жібергеннер. Тауыш берге келген әркім қойнар шейден ауыз ете. Қойнар шей Ульяннарға да құмашау етмесе де түбекте күні бойы буран қытырды. Бүгінгі кейін бек қарлы болса да сайлауға әбізәтіні барырға енді. Нечі болса да все-таки өзіміздің ел башлығы. Хауа тырышы нинди болуына қорамастан татарлар көпләп яшаушы Иске Кулат қарайынында 15 сағатке сөйлеушілерінің 70%-қа яқыны гражданлық борышын өтеген еді енді. Сайлады әлхамдулилла шүкір. Тағы да алдындағы күндерімізге, балаларымызға қайырлы ерден беріп, исәнлік саулық берсін. Аяқ та орта, но келдік, чтобы біздің Россия көтерге. Исәнлікте, саулықта, именлікте ешерген насып болсын. Люцина Тулина, Софья Хайрулина, Назир Нұғманов, Рәмиз Сафин, Яңағасыр каналы. Сайлаудан дин әхілләрі де шитте қалмай, түшке қадар Татарстан мүфтие шылы Қозан хәм Татарстан митрополиті өз сайлау участықларына барып тауыш берді, соңыра қаларға башқа дин әхілләрі де қошыла. Татарстан мүфтие Камил Хазрат Сәмиғуллин иртәнгі ұннар тирәсінде тауыш берігі келді. Ул Қозанның 280-ші участығында сайлай. Мүфти 1906-шы илға қадар мүсілманларының сайлауларда қатнаша алмауын іске түшірді. Хақ берілгеш, біз нек оны қолымасқа тиеш. Мұнда барудан файда көбірек ме, әлі өзірек. Біз мұнда файда бар деп білеміз, шоға көрі келерге тиешіміз деп ойлайм. Қазан һәм Татарстан митрополиты Феофан башқаланың Петровский бистәсендә тауыш бирә. Динә һәле сүзләренчә, президент сайлауы Татарстан халкының бердән булуын күрсәтергә тиеш. Если бы наш голос был безразличный, как некоторые говорят, что ну зачем все равно без меня? Если бы без меня, так бы не бились за наши голоса. Инде түштән соң сайлау участокларына католик чиркәүе Динә һәле Андрей Старцев һәм Искабрят чиркәүе епископы Ефимий дә килде. Призваны Господом к тому, чтобы любить друг друга, любить ближнего своего. И это включает в себя также заботу об обществе и о стране, в которой живешь. Чтобы Россия была крепкая и сильная, и чтобы мы жили надежно в своей стране. Гульнас Ефединова, Яңағасыр канала. Бұл Россияның еш шәһәре Иннополиста яшәүчеләр беренче тапкыр ил президентын сайлый. Бу кала яшьләрнең күп булуы белән үзенчәлекле бирдә гражданлык бурычын ничек үтәгәннәрен Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Тауыш бирергә әле яше җитмәсә дә Дарина әтиенисенең бүлетенен савытка үзе сала. Гаилә дәүләтнең нигезе диләр бит. Шахифлар сайлау участогына тулы составта килгән. Без монда гаиләбез белән килдек, бала белән бергә килеп тавышыбызны бирәбез. Иннополис мэры Руслан Шагалиев та сайлау участогына гаиләсе белән килде. Балаларны яштән үк җаваплылыкка, ватанпәрвәр булырга тәрбияләргә кирәк ди шәһәр җитәкчесе. Очень важно прийти всей семьей проголосовать. Иннополис халкы өчен бу аеруча истәлекле вакыйга. Алар ил президентын яңа шәһәрдә беренче тапкыр сайлый. Кемдер сигездән килде, кемдер абитансын килә инде. Без көтәбез, безнең явкабыз әйбәт булачак инде. Әлеге сайлау участогына 721 кеше теркәлгән. Көннең беренче өлешендә укучыларның яртысыннан артыгы үз тавышларын бирергә дә өлгергән. Иннополистан Илдар Сафиуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңагасыр каналы. Республикадағы сайлаушыларының 10% 288 мыңнан артық кішінің физик мүмкінлігі шекілі, көрмеуші, ішітмеуші һәм коляскалы инвалидларының сайлау мүмкінлігін шекілемес үшін шартлар тудырылған. Әр территориялы сайлау комиссиясында мұның білен үші түркімнер шығылына оңайлы мұхит ел башлығын сайларға нешек ердәм еткені хақында алдағы материал.
танылған коляскалы спортшы Динар Камалиев 254-ші сайлау участыгына иң біріншілерден болып келді. Кейіп көтеріңкі пандуслар орнаштырылғаш участыкқа өзім келе алдым дейіл. Италияда ұзған баскетбол ярышларынан мақсус шуның үшін қайтқан. Волонтерлар бик мұғайым, қаршы алдылар, керек болса бұлышалар, ердем керек мәдеп сұраптыралар, бик ұңайлы, күңілді бик. Физик мүмкінлігі шекілі кішілерге айырым иқтибар. Өз таушымны берем, бұл менің обязательный гражданский долг, мен ана өтерге тиеш, шулай деп ойлайым. Манда бик әйбәт етіп ештіралған, и қаршыда алдылар, и бұлышаларды, волонтерлар болышып жерелер. Коляскалы инвалидлар үшін республика бойынша 290 мақсус кабин орнаштырылған. Алар ғадаттегілерден коляск білен де күру үшін кенгірек етіп ішленген, бірді қарекет еталысын үшін бүтін шартлар тудырылған. Мисал үшін шақыру түймелері басқыштан мүні үшін пандуслар, ярдамшыл волонтерлар да аларына ерақтан ұқ сәлемлей. Руслан Құсындинов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Россия президентінің Қазанға келуші пассажирлар да, уақытлыша темір решетке артында отырушылар да сайлай алды. Хастаханада дәвалаушылар үшін де мүмкіндіктер тудырыла. Ғадәти болмаған шартларда тауыш беру процесі неше қозғаны хақында Руслан Хұсынудинов. Қазанға пойызда келген бейтара болмаушы пассажирлар 53-ші сайлау участогына ашыға. Ол вокзалда орнашқан күннің бірінші жартысында енді 166 кіші өз тауышын берерге үлгірі. Санкт-Петербург. Сайлаушылар арасында Санкт-Петербург, Мәскеу, Красноярск, Шолыдан келген пассажирлар бар. Оларына расписание бойынша қоршы олабыз. У меня служебная командировка. Мин Красноярсктан Ульянский ғайш сәфәріне баруым. Сайлау мүмкіндігін бере тұрған документіні алдан оқ алып қойдам. Қазанда тауыш беруіме сүйіні біте алмайым. Ульянскіда мен мүхим оқиғада қатнашырға үлгірмеске де мүмкін едім. Бүгін шулай Қазан аэропортына ұшып келушілер де тауыш бере алды. Тұтқындардың сайлауда қатнашу құқығы болмаса да, уақытлыша решетке артында отырушылар үшін мұндай мүмкіндік бар. Татарстанның тексеру изоляторларында да Россия президентін сайлап тауыш берділәр. Қазандағы бірінші изоляторда отырушылар үшін мақсус участок ішлей берді. Кім сайлауда қатнашырға тілеген шул алдан ғариза язған. Путем вывода. Башта аларны камерадан шығарабыз. Оннан кандидатлар білен танышып шығалар. Шуннан үш кабинада тауыш беруге мүмкін. Хастаханада ятушылар да сайлаулардан шетте қалмай башқаланың 5-ші хастаханасында дәвалаушылар да өз тауышын берді. 121 пациент, шулай 40 табип гражданлық борышын өтей. Больницада бірінші тапқыр сайладым. Маған туған ауылым секретінде сайлайдырым. Жыл сайын сайлауларға барамыз. Бүгін өз борышын өтерге төлеушілер үшін қайда болуына қарамастан һәр жерде ана шундай мүмкіндіктер тудырылған еді. Руслан Құсындинов, Рәмзил Ғарипов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін күн дәуамында Татарстан Иштимағи Палатасының мәғлүмәті эксперт өзәгі үшілей береге барлық участықлардан да дайыми рәуіште мәғлүмәт жіберілі. Журналистлар сұрауларына экспертлар жауап бере. Сайлаулар барышын біздің қабіршілеріміз күн дәуамында көзеті. Біздің білен қазір әлімтеді Нияз Рахман. Нияз, сеннен яңа қабірлер күтәбіз. Қайырлы кеш, Фәнис, біздің мұнда мәғлімет өзегінде күн дауамында үш оқты қызу. Сөйлі участықлары ебаларға енді небары 2 сағаттан кем уақыт қалып бар. Лекен шумада қорымыстан әлігі нәтижелер шығарырға ертерек. Лекен енді шуынсы мәғлімінә күндізі сағат үшке болған сонларға қорағанда Татарстанда 58 процент кішінде тауыш беруге үлгірген. Бұл яқынша 1 миллион 600 мың кіші деген сөз. Шуынсы нәтерге керек мұнда қолығара күзетушілері дөймір әуіштәлігі өзекінің қунақлары әлі бірнеше минут әліккіна мұнда Шанхай қызметтешілігі бойынша шос уәкілдері болып кетті. Олар есе Татарстанда сайлау кампаниясының барышы білен танышқан, қам өз фикірлерін жеткерілдер. В ходе наблюдения за электоральным процессом в Республике Татарстан миссия от ШОС отмечает, что выборы президента России на территории республики проходят организованно, созданы все необходимые условия для свободного волеизъявления граждан. Прозрачность и глаз выборного процесса очевидны. Мы их более 100 участков уже посетили, общались практически со всеми представителями, которые представляют интересы того или иного кандидата. Ни от кого из них мы не получили никаких замечаний о ходе проведения голосования. Власть создана все условия для того, чтобы мы свободно наблюдали за избирательным процессом. Выбор идет на высоком организационном уровне. Избиратели активно участвуют в голосовании, пока миссия не зафиксирована случаев, противоречащих нормам федерального избирательного законодательства. Мәғлімет өзегінде шылай ұқ саяси партия өкелері де дайми қудақ. Әлі бірнеше минут әліккіне мұнда Коммунисты России партиясының Татарстан бөлігінің бірінші секретары Альфред Вали журналистлермен ұшырасты. Оның сөздеріне қарағанда Россия түбектерінде сайлауларының шақты оңайшылы баруы халықара майданда да бик зор мүхим рөл ойнарға мүмкін. Для нас сейчас
очень важно, чтобы все люди пришли и проголосовали. Настоящие патриоты своей страны должны прийти и проголосовать. Неважно там за кого, но это надо сделать, чтобы не давать повод американцам говорить, что если меньше 50% явки, то выборы не состоялись. Холығырық күзетушілер турында енді айтып ұздым, шылай қынамында БДБ иллері өкелдері де бар. Журналистлар білен Беларусиядан келген Виктор Лискович. Шылай құшырашты, оның сөздеріне қорағанда Татарстанда әлігі сөйлі компаниясы борлық закон қысаларында өте қам олардың ғымын бірінде дәғуалары ең. Әбі минутларда енді береді өзекті Татарстан өзек сөйлі комиссиясы рейсі Митхат Шиге Ахметовны зор төземсіздік білен көтелер. Мұнда 18 сағат 30 минутта матбуғат конференциясы болашақ. Нақ мына ол ең соңғы һәм қойнар яңалықларының соңдарын мында журналистларға жеткерешек. Әлігі мінашулар Татарстан Яңаласыр каналы сайлаулар барышы білен таныстыруын алға таба дауам етешек. Фәнис. Рахмет, Нияз. Күн дауымында мәғлүмәті эксперт өзегінден біздің хабаршымыз Нияз Рахман ішілген еді. Өз тауышын бергеннен соң халық актив ел ете шаңғы шуалар, спортмен шығылденелер, шашлык ашылар, Қазан парктарында да тұрмыш гүрлігі сайлауларына бейремге тіңілеген халық білен Айгүл Бәдірдинова орлашып қайтты. Актив гражданлық позициясын көрсетугіне түгілі шын ғайлы бәйрәмі бүгін. Горки Әмет паркында да халық шоқты еді. Матри, Касенья, бургеры, бургеры! Бұл біздің үшін бік зұр бәйрәм. Ирта таңнан оқа неш алтыратты. Алар үшін олда екі бәйрәм болған. Ол Сабантуй хам сайлаулар. Шоң көрі әні де, әті де, ирта біләнік. Балалар барып қайтығыз, бұл бік зұр бәйрәм деп. Алар енді барып қайтқашық бізге есімі сообщение яздылар. Особенный день мы отмечаем выборы в парке. На плюшках покататься, в кафе сходить и на горках покататься. Халық сайлауларға барып, өзінің бірден болуынғына түгілі, сәлемет яшау рәуші яқлы болуында көрсетті. Бүгін Горки паркындағы мінеш үші спорт тренажерлары да бұш тұрмады. Элемент праздничности есть. Люди дружно делают что-то общее. Повстречала, кстати, на выборах многих своих знакомых, с которыми давно не виделась. Актив ел яратушылар бүгін Аққыш көлінде де көрінді, біріде шаңғы шудылар, урманда ерділер, хамин дәлбетті, сату нұқталары ішілей бүгін халық көп ме? Всегда народу очень много. Бүгін бардық сайлауға, мақаз жал тұрай келдік. Вот, погода яқшы бүгін. Жылабыз, хам барабыз сайларға. Хам аннары, мен университет ташларым білен, барабыз шаңғыда, шанада, шуарға. Ошынды традиция енді? Әйе, традиция ішкілдің. Сойлау кешен эстрада юлдызлары бізей Қозан Арена стадионында Татарстан хәм Россия жершілары шығышылсый концерт енді бошланды. Стадионда хабарчевіз Гүлнас Айфадинова шли. Гүлнас, халық көп келемі, нинди мұхит хөкім сүрі? Хайырлы кешеніз, айы, шыннан да мында халық бек көп, әлі хоман келе тұралар. Хауа тұрышы бірді язғыша болмаса да, суық күналарына қорқытмай, қойнар шайшалар, бейелер, қошылып жырлылар. Езлерінде елмайу, қолларында білезік, шул білезік білен олар концерт майданына өтіп күре алды да, билет алырға керекмейді. Білезіклеріні әр сойлаушыға тауыш беріп шыққаш сойлауша сықларында тараттылар. Концерт бір сағат әлік башланып кетті. Қазір мұнда танылған түркім нәр шығыш ясай. Соңырақ Элвин Грей, Егор Крид, Салават, Валерий Меладзе жырлаяшақ. Ұйыштырушылар тамашаны қорарға 50 мінгіліп күші келерде фаразлаған еді. Әлге әйту қиын әйткенімше халық хоман келе тұра. Мұнда қазір тағын Элвин Грейні күтелер. Қазір кіші жылына жырлы бейей. Бәйрам концерті оңға қадар дауам етешекім. Бәйрам салюты білен түгелленешек. Фәнис. Рахмет, Гүлнас. Бәйрам оңайынан, сойлаулар оңайынан ұйыштырылған концерт шарасынан турдан тұры үлімтеді менім коллегам Гүлнас Сайфаддиновыйды. Россия президенті кандидатларының штабларында иртеден іш қойны, күні бұй олар сойлау участықларындағы тауыш беру процесі тұрында мәғілмәжие, хәм ұйқысыз түнге әзірлене тауыш сонау бошланғашта штаблар әлі ішлейшек бұқақта тұлырақ Лейсан Сабирова. Россия президенті вазифасына кандидатларының штабларында тәулік әйленесінде әшілейлер Владимир Жириновский штабында кіші көптігіл бұлғанары күзетушілерден телефон аша мәғлімет қабыл етті. Мы
будем им оказывать эту помощь. У нас күзәтүчеләргә ярдәм күрсәтәбез Мәскәүдә кайнар элемтә телефонына эшли. Ксения Собчак тарафдарлары 4 мобиль төркемгә бүленеп участокларда эшли. До конца окончания. Таушларны санаганчы территория сайлау комиссиясе беркетмәләрен тапшырганчы иртәгә төшкә кадәр эшләячәкбез. Григорий Явлинский штабында мобиль элемтәгә өстенлек бирелгән телеграм-каналлар аша мәгълүмәт алмашалар идән онлайн режимда сайлау участокларында видеокамераларны караучылар да бар. Пока у нас люди будут на участках. Безнең кешеләр участокларда булганчыга кадәр эшлибез, төнлә дә йокларга исәп юк. Павел Грудинин штабы да төне буе һәм алдагы тәүлектә эшләргә әзер. Алар участоклардагы камераларны карый, шалтыратулар кабул итә. Без перерыв. Штабта бер туктаусыз эшлибез, төнлә дә күзәтү алып барачакбыз. Эш барышына 1000-дән артык кеше җәлеп ителгән. Владимир Путин штабында сайлау кампаниясының 63-нче көне. Социаль челтәрләр мәгълүмат чараларын күзәтәләр, үзләре дә күзәтүчеләрдән шалтыратулар кабул итәләр. Бүген кич Мәскәүдә үзәк сайлау штабында киңәшмә үзәчәк. Без анда катнашачакбыз. Аның барышында сайлау кампаниясына нәтиҗә ясалачак. Кандидатлар Сергей Бабурин, Максим Сурайкин, Борис Титов тарафтарлары да эшне дәвам итә. Тәүлек әйләнәсе эш оештырылган. Рәйсән Сабирова, Ильшат Мөхәммәтов, Андерсен Тальцев, Яңагасыр каналы. Арзан бәйле азык-төлек, шәһәр җәмәгать транспортында бушлай йөрү хокукы һәм йолдызларга туры юл. Россия президентын сайлап тавыш бирүчеләр бүген әнә шундый мөмкинлекләрдән файдаланды. Беләзекләр казаннар белән, беләзекле казаннар белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Сайлау участогына килүчеләргә әнә шундый беләзекләр эләкте. Рәхмәт сезгә. Беләзек минем тавыш биргәнемне күрсәтеп тора. Моннан тыш ул сайлаучыларга күп кенә мөмкинлекләр ачты һәм ачачак әле. Әйтик, минем алда 4 юл. Аның берсе азык-төлеккә ташламалар: кыяр, помидор, алма, сөт, сыр, йомырка. Бу һәм башка товарларга бәяләрнең арзанлыгына сайлау участокларына килүчеләр шаһит булды. Дешевле получается где-то процентов на 30. Азык-төлекнең бәясе чыннан да арзан, без санап карадык. Кибетләр белән чагыштырганда аерма 30%-ка кадәр. Көндә шундый бәя булсын иде. Магазиннан караганда 20 сумнан юнрәк, 30 сумнан юнрәк, даже 50 сумнан даже бар. Икенчесе бушлай хәрәкәт итү. Сайлауларның бер яхшы ягы менә шул. Автобуста бушка йөрергә була. Халык проездлар белән бик күп йөрде, проезд өчен түләүче дә юк. Өченчесе музейларга илтә. Казан Кремлендәге Татарстан тарихы музеена килүчеләр дә бүген бермә-бер арткан. Мы знали. Без сайлауга баргач беләзек бирәсләрен белдек. Аның белән бушлай автобуста йөреп буласын һәм музейларга ишекләр ачык икәнлегеннән дә хәбәрләр идек. Бик ошады, рәхмәт. Безнең музейга да теләр, шатланып рәхмәт әйтеп китәләр. Дүртенчесе йолдызларга чакыра. Тауыш биреп Казан арена янына килүчеләр бүген чып-чын йолдызлар яңгырын күрә алды. Яраткан артистларның чыгышын көтә-көтә алар җырларны үзләре дә башкара. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Без инде Егор Крид белән Элвин Грейны карарга килдек, но аның инде төп сәбәбе ул алдагы көнгә ышаныч белән президент сайлау нияте белән шунда бүләк иткән браслетлар буенча килдек. Сайлау һәр кемнең гражданлык бурычы, ә аннан алган мөмкинлекләр бер истәлек. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңагасыр каналы. Татарстан хәбәрләре программасы хезмәткәрләре көн дәвамында Россия президентын сайлаулар барышын күзәтеп барды. Иҗтимагый палатаның мәгълүмати эксперт үзәгеннән журналистларыбыз яңадан яңа мәгълүматлар җиткерде. Яңагасыр эфирын кичке 7-дән Новости Татарстана программасы дәвам итәчәк. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә.